Армысыздар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Айдахметбек. Шығыс Қазақстан облысының аумағында 11 мен 14 наурыз аралығында борышкер жедел алдын алу шарасы өткізілуде. Еске сала кетейік, борышкер жедел алдын алу шарасы әкімшілік айыппұлдары бар борышкерлерді анықтауға бағытталған. Аталған іс-шараларды қалалық прокуратура полиция бөлімімен және жеке сот орындаушыларымен бірлесіп өткізуде. Бұл жедел алдын алу іс-шарасының мақсаты әкімшілік айыппұл үшін салынған қаулыны уақытында орындау. Яғни Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 894-ші бабына сәйкес жауапқа тартылған тұлға 30 тәулік ішінде салынған айыппұлды төлеуі қажет. Сонымен қатар мүмкіншіліктер бар. Яғни осы кодекстің 810-ші бабына сәйкес 7 күннің ішінде айыппұлды 50% мөлшерінде төмендетіп төлеуге болады. Осы кодекстің 894-ші бабына сәйкес мерзімінде төленбеген айыппұл үшін аталған тұлға, жауапкершілікке тартылған тұлға, тұлғаның айыппұлы мәжбүрлеп өндіріп алу үшін жеке сот орындаушыларына жіберіледі. Борышкерлер Поток М мобильді кешенінің көмегімен анықталады. Көлік иелерінің берешектері анықталған кезде көліктері арнайы тұраққа тоғытылып, берешек төленгенге дейін айыппұл тұрағына қойылады. Айдахметбек, Юлиана Гусева, ВКТ телеарнасы. Бүгін семейліктер пара-пауэрлифтингтен жеңімпаз жерлестерін күтіп алды. Ары қарай келесі сюжетте. Айта кетейік, 8 мен 11 наурыз аралығында Нұрсұлтан қаласында пара пауэрлифтингтен ересектер мен жастар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өткен болатын. Аталған жарыста еліміздің 18 қаласына жиналған 100-ден астам спортшылар бағын сынады. Турнирге қатысушылардың айтуынша жарысқа 1 айдан астам уақыт кеткен. Жарысты 2-ші орын алдым, бірақ келесі жолы одан да жақсы дайындалып алтын аламын деп ойлаймын. Бұл менің алғашқы жарысым, сондықтан да өте қиын болды. Мен не күтетінімді және мұның бәрі қалай болатынын білмедім. Қандай әсер алғанымды да сипаттай алмай отырмын. Қолым дірілдеп, қобалжып отырмын. Ал жаттығушыларымызға бізге сенім артқандар үшін алғысымызды білдіргім келеді. Жарысқа қатысушылардың арасында халықаралық сайыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері де бар. Чемпионат қорытындысы бойынша Семей қаласының спортшылары 4 алтын, 2 күміс медаль иеленді. Біздің команда жақсы өнер көрсетті. Шығыс Қазақстан облысы командасы құрамында 9 спортшының 8 спортшысы Семейден болды. Жарыс өте нәтижелі өтті. Команда лайықты өнер көрсетті. Қарсыластар аса көп болған жоқ. Төрешілер негізінен техникаға қарады. Спортшылар барлық Қазақстаннан жиналған, бірақ біздің спортшылар өздерін өте лайықты көрсетті. Сонымен қатар спортшылар Семей қаласының әкімдігіне өз алғыстарын білдірді. Айда Ахметбек, Сұңқар Толымхан, Юлиана Гусева, ВКТ телеарнасы. Есепті тұлғалар тарапынан құқық бұзушылықтың алдын алу және болдырмау мақсатында пробация қызметі Семей қаласында 9 наурыздан 18 наурызға дейін пробациялық алдын алу шараларын өткізеді. Жедел алдын алу шарасы аясында пробация қызметінің есебінде тұрған сотталушылар құқық бұзушылықтарды немесе олардың тарапынан қайталанған қылмыстық құқық бұзушылықтарды дер кезінде анықтау үшін тұрғылықты жерінде, жұмысында және мемлекеттік деректер базасында тұрғылықты мекенжайлары бойынша қатаң тексерістен өтуде. Осы шараларға сәйкес полиция органдарымен, әкімшілікпен және мемлекеттік қызмет органдарымен жоспар құрылған. Осы жоспарға сәйкес сотталғандар пробация қызметі есебінде тұрған мекен жайлар бойынша тексеріліп жатыр. Осы өткізілген шаралар барысында мемлекеттік органдармен және пробация қызметімен бұл сотталғандарға құқықтық көмек көрсетіліп жатыр, жұмыспен қамтамасыз ету көмек көрсетіліп жатыр және мекен жайы бойынша тексеру барысында үйлерінің тұрмыс жағдайы және сотталғандардың тұрмысы тексеріліп жатыр. Осы тексеру барысында сотталғандарға әртүрлі көмектер көрсетіледі және де болашақта қылмыс жасамауына жол бермеу мақсатында әртүрлі іс-қимылдар жүргізіледі. Осыған байланысты жоспарға сәйкес бөлінген қаражат және техника сәйкес бәрі қызметкерлер топ құрылып, миграция, пробация қызметі, учаскелік инспекторлармен және әкімшілік қызметкерлермен мекенжайлар бойынша шығып, белгілі бір жұмыстар жүргізіледі. Айта кетейік, алдын алу шаралары кезінде жұмыс істеп есеп берушілердің мінез құлқын бақылауды күшейтуге ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік құқықтық көмек көрсету бойынша қосымша шараларды қабылдауға бағытталған. Айдахметбек, Парас Ағымбаев, ВКТ телеарнасы. Семейде бірнеше спорт түрлерінің екі айлық қорытындысы бойынша
Шығыс аймақтық қолбасшылығының әскери спортшыларын марапаттау рәсімі өтті. Толығырақ тілші материалында. Екі айдың ішінде 70-тен астам әскери спортшылар түрлі спорт түрлерінен чемпионатта жүлделі орындарға ие болды. Шығыс өңірлік қолбасшылығының бас қолбасшысы Асан Жүсіпов әскери бөлімдердің спортшыларын, сондай-ақ олардың командирлерін жоғары спорттық жетістіктерімен құттықтады. Президенті Байленов Арман Мырза шақырылады сахнаға. Және әскери бөлімдер арасында хоккейден өткен Сайыста барлығы 16 құрама мен 550-ге жуық әскери қызметшілер жарқын жеңістері үшін марапаттар мен алғыс хаттар алды. Ғалымжан Серікұлы, Юлиана Гусева, ТВ-6 арнасы. Семей қаласы мәслихаты депутаттарының және қала тұрғындарының назарларына. 2020 жылдың 19 наурызында мәжіліс залында сағат 10-да Семей қаласы мәслихатының кезекті сессиясы өтеді. Мекен жайы Қаймұхамедханов көшесі 8, 518 кабинет. Депутаттарды және шақырылғандар тіркеу сағат 9:30. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.